Үндістан жастары Ақшқа қарсы ереуілдетіп жатыр. Елдің оңтүстігінде орналасқан Чиннай қаласында Демократиялық жастар федерациясы мен студенттер федерациясының белсенділері наразылық шарасына шықты. Олар Үндістанның Нью-Йорктағы бас консулының орынбасары Девьяни Хобрагаде талүсте қамауға алынуына қарсы бас көтерді. Дипломат виза алуға арналған өтініште бала күтінушіні асыра мақтап жалған мәлімет жазған деп айыпталды. Ақш полициясы дипломатты бөлімшеге алып келіп денесін тінтіген. Артынша есірткі қылмыскерлері отырған камераға отырғызып қойған. Кейін кепілдікке 250 000 доллар төлеген соң елшілік қызметкерін қоя берді. Бірақ осы әрекет Үндістан азаматтарының ашу ызасын тудырды.